بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті жамағат, құрметті мұсылман бауырлар, біз бұған дейін Алла тағаланың қалауымен Адам алейхиссаламның пайғамбарлар тарихын бастаған болатынбыз. Оның ішінде алдымен Адам алейхиссаламға біз тоқталдық. Біз бірінші кезекте осы Адам алейхиссаламның жаратылуына байланысты Алла тағаланың періштелермен болған арадағы хиуарды Бақара сүресінде біз тоқталып өттік. Одан кейін мынау Ағраф сүресіндегі аятқа тоқталдық. Жаңағы шайтанның сәжде қылмауы, араға түсіп алдынан артынан келіп адастыратындығы туралы. Ал енді осы Адам алейхиссаламның жаратылуына байланысты осы Таха сүресінде Алла субханаһу тағала тағы да бір аяттарды ескертеді. Одан кейін Хижр сүресі бар. Содан кейін барып біз иншалла Құдай қаласа Адам алейхиссаламның Хауаның негізгі жаратылуына тоқталамыз. Мында Адам алейхиссалам пайғамбардың тарихы, ал біз басқа пайғамбарларға келген кезде олардың келуі, қауымы дереу кіріп кете береміз. Ал енді біз Адам алейхиссаламды бастағаннан кейін ол Адам алейхиссаламның басы, ол алғашқы ең бірінші нәрсе Алланың жаратамын деп періштелерге хабар беруінен басталады. Оған дейінгі жаратылыстың болған жаңа ібілістердің, содан кейін жаңа арада болған жағдайларды сіздер естіп жатырсыздар. Енді бүгін осы Таха сүресінде не дейді? Алла субхана тағала бізге көп нәрсені аңғарады осы жерде. Алла былай дейді: "Астағзубилла, ва казалика анзалнаху Құранан арабиян". Біз ақиқатында арабша Құран түсірдік дейді. Араб тілінде. Дұрыс па? Құран араб тілінде. Арабиян, араб. Уассарафна фихи минал вағид. Және ол жерде біз ескертулерді келтірдік дейді. Істеттік. Құран араб тілінде түсті. Және дейді Алла тағала айтады: "Уассарафна фихи минал вағид". Ол жерде біз ескертулерді қойдық дейді. Үйтпе, бүйтпе, сүйтпе деген секілді. Не дейді? Лағаллахум яттақуун. Мүмкін олар Құдайдан қорқар дейді. Яғни тақуалық жасар дейді. Немесе ау юхдасу лахум зикра, немесе Құран әлгі естігендерге, оқығандарға ғибрат беруі мүмкін дейді. Міне осы жерде Алла субхана тағала Құранды түсіргендігін, оның араб тілінде болғандығын ескертіп атыр. Және оның ішінде ескертулер бар. Ол ескерту тек кәпірлерге ғана емес, біздерге де ескерту бар осы жерде. Және не үшін? Лағаллакум яттақун, тақуа болу үшін. Ау немесе юхдису лаху зикра, оларға бір ғибрат беру үшін. Енді жаңа айтады, тақуалық деген не десе, ол жаман істен тыйылу дейді. Жаман шариғатымыз, әдет ғұрпымыз құптамаған істен тыйылудың бәріне болып есептелінеді, тақуалық болып есептелінеді. Мысалы, дәстүрімізде, салтымыз, мәдениетімізде үлкен адам бастамай ас басталмайды, дұрыс па? Демек осыны сақтау не болып саналады? Сенің тақуалығың. Ау юхдису лаху зикра. Немесе дейді, Құран дейді, оларға бір ғибрат беру мүмкін дейді. Енді осы жерде айтады, неге ғибратты Құран береді деп жатыр? Неге тақуалық деп айтпады дейді? Тақуалықты, зикірді тақуалық қылдыңыз. Сонда айтады, ол негізі тақуалық, өзі асылында адам дейді, асылында. Өзі негізі жамандықтан тыйылу болу керек. Негізі біз өз асылында жамандықты құптамаймыз. Ол ақиқат. Ал енді бұл жерде ғибратты неге Құранға дегенде дейді? Өйткені алдам ғибратты ол жаңағы ол кейіннен
адам алады ғибратты. Мысалы, ол кішкентайдан біз білеміз, жаман нәрсе істеуге болмайтын. Не бізге айтады, үйтпе, бүйтпе дейді. Ал біз ғибратты, мысалы, қазір оқып, Құраннан ғибрат алу мүмкін. Алла Субхана тағала кейін айтады, «Фәтағал Аллаху әл-мәликул хақ». Кейін Алла Субхана тағала Құранды түсірді араб тілінде. Түсікті болу үшін сол тілдегі адамдар. Және ол жерде үкімдерді берді, ескертулерді қойды. Сосын Алла Субхана тағала не деді? Ау йух дису лахум зикра, Құран сендерге бір ғибрат беру мүмкін дейді. Сосын Алла не деді? Фәтағал Аллаху, Алла ұлы болды дейді. Әл-мәлік, патша. Бұл әлемнің қожайыны. Әл-хақ. Оның мүлкі патшалық, негізгі патшалық сол. Қалған патшалықтың тақтың бәрі уақытша. Неге айтып отыр? Ғалымдар айтады. Сен Құраннан ғибрат аласың ба, алмайсың ба? Алла ұлы дейді да, оның еш нәрсең келіп кетер жоқ дейді. Сондықтан Алла Субхана тағала дейді, осы жерде өзінің ұлы екендігін ескертті дейді. Фәтағал Аллаху әл-мәликул хақ. Патшалығы хақ болған Алла ұлы дейді. Өзін Алла Субхана тағала баяндады. Яғни так что Құдай бізге мұқтаж емес. Сен Құраннан ғибрат аласың ба, алмайсың ба, тақуалыққа жетесің бе, жетпейсің ба, Алла мұқтаж емес. Алла ескертіп отыр. Мен ұлымын дейді да. Тақуалықта өзіңе ғибрат алуыңды өзің үшін. Үйткені әл-мәликул хақ, үйткені қалған нәрсенің бәрі өзгереді, Алла ғана өзгермейді дейді, ғалымдар айтады. Өзін паш етіп отыр. Және оның мүлкі ғана хақ. Патшалығы. Қалғандық бәрі уақытша. Ана бір патша таққа келіп айтады дейді уәзіріне. Сен неге маған мәңгі тақта отыр деп айтпайсың деп айтады екен да? Енді тілесей маған. Жауай, Алла абырой жаңағы осылай жақсы болсын, құтты болсын деп атыр дейді. Сонда ана патша дейді, осы тақта мәңгі отыр деп айтсайшы деп айтады дейді. Сонда айтады, патшалар мәңгі болса таққа келмейтін едіңіз ғой деп айтады. Түсіндің? Яғни ол бір патша кетіп, орнына патша келсе, ол нені білдіреді? Оның уақытша екендігін көрсетеді. Міне Алла Субхана тағала айтады, олай болса дейді, ұлы болған, патшалығы хақ болған, Алла сендерге Құран түсіріп тұр, тақуалыққа жетіңдер, сол Құраннан ғибрат алыңдар. Алмайсыңдар, Алла ешкімге мұқтаж емес. Кейін не деді? Екінші бір жағы айтады, міне қазір аятта айтады, уәлә тағжал бил Құран, ей Мұхаммед. Сен Құран келіп жатқан кезде, яғни уақи Құран түсіп жатқан кезде асықпа дейді. Өйткені өзінің даналығын, патша екендігін, ұлы екендігін паш етіп барып, не деді? Мұхаммед сен асықпа. Яғни оны бізге тапсыр, біз оны сен саспа деп атыр. Енді осы жерде ғалымдар айтады, пайғамбарымыз Джибрил уақиді әкеп жатқан кезде, Джибрил Құранды түсіріп жатқан кезде, анау пайғамбарымыз ілесіп қайталап отыратын болған. Ілесіп қайталап отыратын болған. Осы кезде Алла Субхана тағала не дейді? Аят түсірді дейді. Мұхаммед, Джибрил Құранды саған түсіріп жатқан кезде, сен асықпа, тыңда, одан кейін оны ұмытпайсың. Оны біздің құдіретімізге қалдыр. Негізінде пайғамбар, мынау біздің бұл пенделік қасиетіміз жанталасамыз. Мысалы, біреу бірден айтса, ұғып қалып, жанталасып жатамыз ғой. Ол сол сипатта айтты дейді. Жаңып Джебрейл Құран әкеп, енді сол аманатты жауапкершілікпен атқару керек қой. Сон бір ұмытып қалмайын деп, ілесіп, жағаласып қайталайтын болған. Сол кезде Алла тағала ескерту түсірген. Енді осы жерде ғалымдар айтады, бұл ескерту неге болды дейді. Біріншіден, Құран толық түспей, түсіп атқан аят толық түспей, оның үкімін жайып жібермеуді меңзеді дейді. Сондықтан біз асықпауымыз керек. Аспабы нұзул деген болады. Аят қай уақытта түсті, кімдерге түсті, оны біз қалай түсінеміз. Жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның бір оразада жаңағы үлкен адамға жаңағы сүйісуге болады дегенде, жас келген кезде болмайды деген секілді. Сондықтан Алла субхана тағала соны меңзеді. Ал енді пайғамбарымыздың асыққаны дейді, ұмытып қалмайын, жауапкершілікпен қарайын деген мағынада болды дейді. Екіншіден бір риуаятты келтіреді, Қасаннан риуаят қылынады.
бір әйел пайғамбарымызға келді. Я Расулулла, күйеуім мені бетімнен ұрды дейді. Тағы оны ұрды темасына кірді демеңіздер. Да? Осы хадистің аяттың тәпсірінде келтіреді. Яғни, нені айтайын деп атқанымыз. Яғни, сол кезде онда деді, ол ерден қиса салу керек деді. Сол кезде дейді, осы аят түскен. Уәлә тағжәл бил Құран. Яғни, айтады, сен Құран түспей тұрып, дейтіғанын айтады. Үкім беруде, немесе қандай да бір мәселеде толық шешім шықпай, үкім беруге асықпыңдар дейді. Сондықтан да мені жаңағыдай, мысалы ана уағызды тыңдап алып, соған амал етуге асықпау керек ол. Қарау керек. Жаңағыдай мәселелерді ғой жаңағыдай. Ойбай болады екен деп барып жаңағыдай бас салып жоқ. Сол мағынан Алла субхана тағала бізге қандай ғибрат беріп отыр Құранда. Сендер бір үкімді, бір хабарды естісеңдер, асықпа дейді ғабит. Мүмкін оның екінші жағы бар шығар. Сен басқа елде тұрып атсың, ол жерде фәтуа басқа шығар. Сол кезде дейді осы аят түсті, мына айтсет. Сол кезде дейді анадан қасас алу керек деген кезде дейді. Қисас алу керек деген кек алу керек деді. Сол кезде айтады. Ар-риджалу қауамуна ғала ниса деген аят түсті дейді. Ер әйел адамдарға үстемдік етуші, елік етуші деген. Көрме, осы сол тұрғыдан дейді, осындай үкімдер шығып кетпеу үшін Алла субхана тағала пайғамбарға ескерту жасады. Яғни Құран аят келіп атқан аят үкім толық түсу керек. Одан кейін пайғамбарымыз оны саған біз өзіміз қайталатамыз дейді. Ұмытпайсың сен, қорықпа деп отыр. Кейін барып үкімнің шығуы. Сондықтан да сіздер дәрісті қабылдау керек, хадисті есту керек, аятты есту керек, оны сіңіру керек. Содан кейін барып ертеңінде 2 күн, 3 күн өткен кезде барып сұрақ қою керек. Ұстаз, осы хадисті біз қазір елімізде істете аламыз ба? Әлде бұған қатысты, елімізге қатысты, біздің жағдайымызға, ауа-райымызға қатысты, әлде фәтуа өзгере ме деген сықылды адам тұжырымға келу керек. Көрдіңдер ме? Бұл бізге ғибрат болып отыр. Мин қабле әй юқта илайка уахйуху. Әлгі Құранның уахиы толық түсіп болмай, үкім беруге асықпа дейді Құранды. Қайталауға ұмытып қалам деп, немесе осындай үкім келіп отыр деп дереу жеткізу керек деген нәрседе асықпау керек. Қорытуымыз керек. Алла бізге ақыл берді, сана берді. Керісінше дейді. Уақул Робби зидни ғилма. Құранды жеткізуді асықпай, керісінше дейді. Сен айт, Алла ілімді арттыр деп айтты. Міне біз дәріске келгенде, уағызды тыңдаған кезде бірден оны жеткізуге емес. Керісінше, Алла ілімді арттыр. Осы айтылған хадисті, осы айтылған Құранды түсіндіре көр деп сұрамыз. Сол кезде әлгінің түсінігі санаңа жетсе, сен адаспайсың. Міне Алла субхана тағала бізге қандай ғибрат беріп отыр? Сендер ілімде асықпаңдар дейді, үкімде. Керісінше не дейді? Алла ілімді арттыр деп сұрайық. Бүгін дәрісте көп нәрсе естідік пе? Е Аллахым, ілімді арттыр деп дұға қылуымыз керек. Ананы ақырын ойла. Сен қандай ортада сұрып атсың? Қандай ағайын туыстарың бар? Қалай бастау керек? Оны бәріне біз қарауымыз керек. Әр нәрсенің негізі өз хикметі бар. Сондықтан жаңағы кейбір жағдайда ол біз тарапымыздан негізгі шариғат үкімі тікелей айтылғанмен ол сол жамағат тарапынан да кейде тікелей түсініліп жатады. Осы кезде міне Құран бізге Алла тағала пайғамбармен бізге ғибрат келтіп, пайғамбарлар қателеспейді. Бірақ Алла субхана тағала бізге ғибрат қылып отыр. Бізге ғибрат қылып отыр. Құранға асықпаңдар. Жаңа имам Шафиғи рахимахулла Иракта берген, Бағдатта берген фәтуаларын Мысырға барған кезде өзгерткен. Өйткені екі орта бөлек болған. Енді айтады. Уалақад ахидна иля адама мин қабла. Алдым біз адаммен келіскен едік дейді. Қандай келісім болды? Кім айтады? Алла тағала мен Адам алейхиссаламның арасында қандай келісім болды? Ғабит дұрыс. Ана ағашқа жолама және жеме деген. Уәлә тақраба. Негізі жеме қой десе де болады. Негізі ана кішкене бүйтіп қателікте сол жақындаудан басталады да. Алла соны бізге меңзеді. Жақындама, кейін жеме дейді. Негізде сондықтан біз жамандыққа
оны орындамас ниет алыстау үшін бірінші жақындамауымыз керек. Сәл жақындап кетсең, күйіш шығады да. Түсіндіңіздер ғой? Олам нәжид ләху азма, бірақ Адам алейхиссаламды сол келісімде бекем тұрғандығында таппадық дейді. Яғни бұзылды. Енді міне Алла субхана тағала бұл жерде сол адамдыкі қателік емес дейді. Фәнәсі ұмытқандықтан болды. Енді оның себептері бар. Шын айтады, шайтан ұмыттырды. Немесе пендеміз біз, әлсізбіз. Сол табиғатымызда бар нәрседен естен шығып қалды, оппа деп кейде бір есіңнен шығып қалады. Сондықтан анау Құранда да келеді ғой. Мұса алейхиссалам ана балаға не дейді? Анау Қыдыр алейхиссаламды Қыдыр іздеп шыққан кезде теңізге түсетін жерден өтіп кетеді ғой. Сонда не дейді? Қап бізді ұмыттырған шайтан ғой дейді да. Міне сондықтан Алла субхана тағала сондай қорлап қойған дейді. Айтты, қор болған қолда шық деді ғой оған ібіліске. Сол қорлық сол. Сондықтан дейді, қиямет күнге дейін адам қателіктің бәрі шайтан мойнына алады екен. Біз сөйтеміз ғой, дұрыс па? Шайтан лағнет азғырып сол деп тұр. Негізі өзің ғой азғырып тұр. Көрме, Алла субхана тағала оны солай қорлап қойған. Ана сол жерде де Мұса айтады. Шайтанға лағнет болсын дейді, бізді ұмыттырып қойған дейді да. Сол кезде Алла субхана тағала айтады, міне қалай болды ол адам өз жерді ұмытып қойды. Уайз қулна лил малайкати исджуду ли адама фасажаду илля иблиса аба. Біз сол кезде адамды жаратып, рух беріп, жан берген кезде ананың бәрін ататқан кезде айттық, ей періштелер, енді осы затқа, адамға осыған сәжде қылыңдар, сәлем беріңдер, тағзым қылыңдар. Барлығы сәжде етті дейді. Илля иблис, иблис қана бас тартты дейді. Сол кезде қараңыздар, міне Алла субхана тағала бізге айтады. Фа қулна я адаму. Міне негізінде ескерту болған ағаштан жемей тұрған кезде сол нәрсені біз келісім болып деп атқан сол ғой. Не беді? Я адаму, сәжде қылған жоқ қой. Сол кезде айтты, я адаму инна хаза адун лака вали заужика. Мынау ей адам, мынау ібіліс сенің ана жұбайыңның дұшпаны деді. Біздің дұшпан деп атыр. Алла ескертті, сондықтан қиямет күнде біз шайтанға ілемейміз. Өйткені Алла айтады, мен оның сендегі дұшпан екендігін ескерттім ғой. Көрдіңіздер ме? Ана ағаштан жеме, жақындама деп демей жатып не істеді? Әлгі жерде біреудің азғырушы айтты, мынадан байқа деді. Құлна я адаму, инна хаза адуун лака вали заужика фала юхриджаннакума миналь джаннати фатшқа. Әлгі сендерді осы жерден жәннаттан шығарып бақытсыз қып қоймасын дейді. Сол сенің қатуың дейді. Сондықтан біз бұл бізге дібіліс біздің дұшпан. Сондықтан біздің жәннатқа кіре алмай қалуымызға себепкер болып бақытсыз болып қалмайық деп атыр. Ойланыңыздар. Біздің дұшпан кім? Шайтан. Алла ескертіп атыр. Сондықтан айтады, заужикат фала юхриджаннакума, екеуіңді шығарып жібермесін минал жаннаттан фаташқа, сөйтіп екеуің ертең бақытсыз болып қалмаңдар дейді. Бізге айтып отыр, қазір ілесем деп оны тыңдаймын деп. Енді осы кезде айтты да міне, біз қай жерде азғырыламыз? Алла тағала бүй дейді адамға, инна лака, ақиқатында саған әлла тәжуға фи, жәннатта қарын ашу деген болмайды дейді. Уәлә тағыра, және жалаңаш болмайсың дейді сен. Міне осы қарын тойдыру үшін, қымбат көрікті киім кию үшін адам көп нәрсеге барады да. А сол нәрсенің Алла тағала не дейді анау, адамды қанағаттандырып қойып атыр, әлгі ілесіп кетпеу үшін. Адам сен ойлама, қарның тоқ болады, аштық қыспайды, киімің көк болады. Міне адам негізінде осы не екі нәрсе үшін жаңа жамандыққа барады. Жақсы көлік мінгісі келеді, қарын жаңа ана мынауларды жегісі келеді, не істейді? Пара алады, басқа қылады. Ал Алла субхана тағала сондықтан Адам алейхиссалам, яғни бұл бізге ғибрат қой, осы нәрсе алып қоймау үшін дейді. Ол сол шайтан, е сен ашсың, мынаны жеуің керексің, мынаны кию керексің, ана болмайды, имеке зам жақсысың кей деген секілді. Ол жа ақша жоқ, не істейді? Өз ана жерді ананы сатыңыз, ана жерде ана участокті соны сатып жіберсеңіз ақша түседі деген сықыл нәрселерді адам не дейді? Соны Алла ескертіп отыр. Сондықтан адам сен азғырылма дейді, сенің қарның тоқ болады дейді, сен жалаңаш болмайсың дейді. Және айтады, уа аннака ла тазма
фиха уаля татха, сені ол жерде шөл қыспайды дейді, және сен дейді күн ыстығы болмайды дейді. Сен ыстықта бір көлеңке іздемейсің дейді. Бұл да адамның анау әлсіз тұсы ғой жаңа. Бір зәулім сарайда кондиционер қосылған, сондай жерді іздейді да. Ондай нәрсе болмайды деп мен. Біздің негізгі осы нәрселерде келеді. Аштықпен қарын толтырамын, жалаңаштан жақсы киім кигізем дейді. О, саған шөлдемейтін жаны бір жақсы сусындар болады. О, анау жаңада неше түрлі сусындар, шараптар ішкізеді саған. Оны авторитет көреді сосын. Одан кейін істейді, күннің ыстығында қалмайсың дейді да. Деген базарда ташке тартып жүрмейсің, бүйтсем, тез көтеріліп кетесің деген сықпыт нәрсені айтады. Бүйтсем, тез байып кетесің деген секілді нәрселер. А оның бәрін бізге ескертіп, адам алисаны түсіндіріп қойды. Фауасуаса илайхи аш-шайтану. Лағнет не істеді? Уасваса қылды оны. Қала я адаму. Адам деді, ибліс кетті айтты. Хәл адуллука аля шаджаратил хулди вал мулки ла ябла. Міне, осымен не деді. Адам, мен саған мәңгі қалудың ағашын және жоғалмайтын, таусылмайтын мүлікке жетудің жолын көрсетейін ба дейді. Анау адамның жаңағы бір дүниені собет анау айырылмайтын секілді көреді. Тіл сол оны азғыру. Факала минха. Нағашты жетеді. Фабадат лахума сауатухума. Сол кезде әуреттер ашылды. Фа ва тафика яхсифани алейхима мин варақил жанна. Сол кезде анау жәннаттағы жапырақтарды алып, жап бүркеп бастады, ашылып қалды. Бір-бірінен үй алып. Ва ғаса адаму раббаху фағауа. Алла тағаланың қателік жіберді да, адам фағауа өкінді. Не істедім мен де? Бұл бізге сабақ. Бізде әрбір күнәнің астында тек қана өкініш тұрады болды. Осын біліңіздер. Қазір қызықтырады. Жасайсың, өкінесің міндетті түрде. Неге істедім? Неге мен азғырылдым? Ол біздің атамыз адамның алғашқысы адам ғалисаны болған нәрсе. Алмауым керек еді соны. Соны көрмеуім керек еді. Соған жолықпау керек еді деп айтасың. Міне шайтанның бізге берері соңында осыған, осыны біл. Сіз бір нәрсе істейін деп алсаң, біл ертең өкінесің ғабит. Сонда қайтесің оны өкініш жаса. Сумма ичтабаху раббуху фатаб. Кейін құдайына жалбарынып фатаба алей. Аллаға тәубе етті. Уахада тура жол сұрады. Алла оны хидаят берді. Сол кезде Алла тағала қала ихбита минха жамиан. Барлығын түсіңдер деді. Адам, Хауа, Ибліс жерге. Бағдукум ли бағдин аду. Бір-бірлеріңе дұшпан. Адам мен шайтан бір-бірлеріне дұшпан. Фа имма яттияннакум минни худан фаман иттаба худа фала йадиллу вала яшка. Ал енді сендер дұшпан болып бір-біріңе жерге түсінеді. Фа имма яттияннакум минни худан. Ал енді мен тарапынан кімге хидаят келсе, фаман иттаба худа, сөйтіп кім тура жолмен жүрсе, ол ешқашан адаспайды, фәлә ядиллу, уәлә яшқа, бақытсыз да болмайды. Ал енді, омен ағрада ән зікри, ал енді кім мені зікір етуден бас тартса, фә инна ләху мағи шатан донка, оған бір бақытсыз бір өмір сүреді дейді ол. Қор өмір сүреді. وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى енді менің тура жолымды таңдамай шайтанға іліп кеткен ілесіп кеткен адам дейді мағишатан данка дейді бір таршылықта өмір сүреді وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ сөйтіп қиямет күні махшарға жетпей қабірден тұрған кезде оларды соқыр қып тұрғызамыз дейді сол кезде олар айтады قَالَ رَبِّي لِمَا خَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا мен дүниеде көзім көретін еді ғой нағып бізді соқыр қып тірілттің дейді. Ол Құдайға сенбеген, Құдайдың нығметін мойындамаған, көзі бақырайып жүргендер қиямет күнінде көр соқыр болып тұрады. Осылай тұрады. Ал ол иман келтіріп дүниеде соқыр болғандар қияметте көздері көреді олар. Қала кәзалика ататка аятуна. Ол біздің саған аяттарымыз келмеді ме дейді. Келді ғой дейді. Ескерту келді ме келген жоқ па? Келді. Фәнәси а сен оны ұмытып қойдың ғой дейді. Ғабит ескерту болды ғой. Жетті. Біз өзіміз ғой соны қателесеміз.
وكذلك اليوم تنسى сол секілді сендер ана біздің үкімдерді ұмытқандай қиямет күні біз де сендерді тастап қоямыз дейді. Мән берілмейді. Алла біз Алла Субхана тағала Құранда айтты. Мен адамдарға зұлымдық етуші емеспін дейді. Адамдар өздеріне зұлымдық етуші. Міне бізге қиын қыстау сәтте біреудің несі керек? Көмегі керек қой? А сол ең қиын қыстау сәт сол қайта тірілген махшар майданы. Әлгі жеті түрлі адамның қатарында болмасаң, сен бейнетте боласың ол жерде. Бейнетте боласың. А сол кезде саған бір қамқоршы керек та. А сен сол кезде бұл дүниеде Алланы ұмытқан болсаң, ол күні саған еш кім де мән бермейді. А сен бір қиналып, қиын сағат түскен кезде бір бауырың, ағаң немесе бір жақының мұсылман бауырың кеп, о, Ғабит бауырым қиналып тұр екенсің, келші десе, қуанасың ба, қуанбайсың ба? А ол күні сен Құдайды еске алмаған, бұл дүниеде Құдайды ұмытқандығы үшін, Құдай ол күні сені еске алмайды. Саған Құдайдың жәрдемі жетпейді. Міне, осы аятта Адам алейхиссаламның Ибілістің арасында болған олардың қас дұшпан екендігін, және кім Ибілістің жолына түссе, оның түбі бақытсыздыққа жететіндігін ескертті Алла. Ал енді кімде кім Алланың жолын тапқан болса, оның түбі бақытсыз болмайтындығын Алла Субхана тағала ескертті. Кейін келесі Хижр сүресін біз бастап қояйық. Алла Субхана тағала айтады: "Валақад халақнал инсана мин салсалин", яғни инсан адамды дейді. Адам алейхиссалам жараттық дейді. "Мин салсалин мин хамаим маснум", қара кепкен сыңғырлаған саздан. Мысалы анау сазды кептіріп тықылдатқанда дыбыс шығады ғой, сондай нәрседен жаратылған. "Уал жанна халақнаху мин қаблу мин нари самум", ал енді жынды біз жараттық адамнан алдын, жаңағы түтінсіз от, оттың өзінен деп жатыр. "Из қала раббука лил малаикати", сол кезде періштеге айтты, періштелерге Алла тағала, "инни халиқун башаран", мен адамды жаратам, "мин салсалин мин салсалин мин хамаим маснун", қара кепкен сыңғырлаған дауыс шығатын саз балшықтан мен адамды жаратамын деп ескертті. "Фаиза сауайтуху ва нафахту фихи мин рухи", кейін ана адам қалпына келтірдік, оған біз рух бердік. "Фақағу ляху сәжидин", сол кезде жан біткен кезде, ол атауларды атаған кезде періштелердің бәрі сәжде етті. "Фасаджада ал-малаикату куллухум", бүкіл бірдей. "Илля иблис аба ай якуна мин ас-саджидин", сәжде етушілерден болмау үшін иблис бас тартты. "Қала я иблису ма лака алла такуна ма ас-саджидин", е иблис, сен неге сәжде етушілерден болмайсың, неге сен олардың қатарынан табылмадың? "Қала лам акун ли асджуда ли башарин халақтаху мин тин", сенің анау жаңағы топырақ саз балшықтан жаратқан, кепкен қара балшығынан жаратқан нәрсеге мен сәжде қылмаймын ба? Не үшін қыламын мен де? "Фақала қала", Алла тағала айтты, "фақруж минха фа иннака раджим", сен қуылдың, сен енді бұл жерден шық деді. "Ойна алейка лағнату иля яумиддин", қиямет күнге дейін саған лағнет болады деді. Ауызу билля, Құдай сақтасын. Иншалла бұл аятты біз келесі сабақта жалғастырамыз. Субханака аллахумма ва бихамдик, ва нашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк. Аллахумма инна насалука илман нафиа ва ризқан васиъан ва мутақаббала бирахматика. Аллах. Алла разы болсын.